Сәлем баршаңызға. Бүгін сіздермен оқтауды қажет етпейтін ой торт дайындаймыз. Алдымен құрғақ ыдысымызға балымызды салып, су моншасында жылытып ерітетін боламыз. Суымыз қайнап тұр. Енді осының үстінен ыдысымызды қойып балымызды ерітеміз. Бұл аралықта 4 жұмыртқамызды жарып, құрғақ ыдысқа үстінен қантымызды салып, 2 есе ұлғайғанша миксерлейтін боламыз. Ерген балдың үстіне 1 шай қасық суды салып, реакция жүргенше, осындай реакция жүреді, жақсылап араластыратын боламыз. Осының үстінен бөлме температурасында сары май саламыз. Жақсылап араластырамыз. Майымыз толықтай ергенше араластырып аламыз. Майымыз еріді. Жұмыртқалы массамызға жаңағы асел дүниені бөліп отырып, 2-3 бөліп қойыңыздар. Мен 3 бөліп қойдым. Üstüne unumuzu 3 bölüp отырып миксерлейтін боламыз. Дайын болған массаны пергамент қағаз төсеп алып, 1,5 ожау құйып, үстінен жаятын боламыз. Ситаға ұнымызды салып алып, үстінен ұн сеуіп, қолдың көмегімен сол жаятын боламыз. Оп-оңай. Осыны қылып тұрған пешке салып, 3-4 минут пісіріп алатын боламыз. Бізде осындай идеальный коржықтар шығады. Етовыға арналған. Мінекей, арасы асты толықтай піскен.
açсаң сынбайды. Күшті да?